Мен бұл жобадан кетуім әділетсіз бар ғой. Әділдік жоқ бұл жобада, әділдік жоқ. Ал әділ қайдасын, келіш мұнда. Мен бұл жобаға қатысу үшін не істемедім, мен ресторандарда ыдыс жудым, мен вагондарда көмір түсірдім, мен тағы. Мен бұл жобаға қалу үшін, мен бұл жобада барымды көрсету үшін не істемедім, мен айтысқа да қатыстым бұл жобада қалу үшін. Мен депутат болу үшін дауыс бердім мен сол кісілерге. Керек десеңіз, бұл жобада қалу үшін мен бір кісілерге KFC әпердім ғой, KFC күліге әпердім KFC-ді. Мен сорақсы бар ғой. Өзім сүйіп тыңдамайтын әншімнің әндерін тыңдадым мен. Мен сендерсіз іштеңке істей алмайды деп ойладыңдар ма? Қыздар, келіндер. Сен атам қазақ айтады дейтін қыз боласың, аға? Қыздар, сәл босата тұрасыңдар ма, мен қыздарым ойнап алсын? Ұлпан хабарлашы. Ұлпан хабарлап жібер сен. Өнер білім бұлағы, білім өмір шырағы, мектепте болған оқиға. Саламатсыңдар ма? Ал үй тапсырмасына не берілді? А, таппақ па? Онда маған тақтаға шығады, мұслим ашық тақтаға. Кел, балалар, оқылам! Ықылас пен оқылам! Апай, мен ауырға ұмыт қолдым. Я не сылтау. Апай, мен кеше бауырында күнсіз тамақ бердім, ода ұстар жүнсіз мамамы тамақ бердім, бабамы тамақ бердім, апай. Ең дейқтан ятқамыз, апай. Кәнес бастап кетті. Апай, кеше дейіз көрінсе, күшті болды, қылып қызылашынаға кетті ғой, дейіз. Мені қойшы дейіз оған. Апай, кеше көрінсе, мұслима не деп кеттің, бар отыр. Жарай, дейіз үшін төрт. Келесі, адема, шықтақтаға. Сабақ аяқталды. Кішкентай өспей ма, көкеңді теспей ма деген демеушіңіз болашақ, үйлеріңізге айтпаңыздар, ал сендермен финалда сөйлесем мен.